Өркениеттен ада қалдық. Алматы облысында ауыл халқы орталықта тұрған мен коммуналдық қызметке қол жеткізе алмай жүргендерін айтады. Сөздерінше 5 жылдан бері жол, ауыз су құбыры мен жарық орнатылмаған. Халық базынасын айтып, әкімдікке қанша шағымданса да мәселе шешімін таппаған көрінеді. Ауылдағы жағдаймен танысып айтқан әріптесім Ұлағат Арғынның репортажы. 5 жылдан бері асфальт көрмеген жолдарға халық өзі ақша жинап тас төсеген. Мәселені сан мәрте көтеріп, облысқа жазған арызға да ешкім құлақ аспай отыр дейді жиналғандар. Өмір сүруге қолайсыз ауылда өркениеттен ада қалдық дейді тұрғындар. Өткенде қуандық, бір әкім келіп мұнараға тегіннен тегін соны жауап береміз деп соны айтқан. Сүйсек міне көріп тұрғандай, мынандай батпақ әкеп төгіп кетті оның үстіне. Оны төгіп едік, бұған батып бұрынғымызды күйімізден айырылып қалдық. Мүй сұраймыз деп құлақтан айырылық дегеннің кебі болды. Көптеген инвалид адамдар тұрады, жұмыссыз адамдар бар, үйінде кәрі жас балалар бар. Әзірге жергілікті әкімдік жолды уақытша ретке келтіру жұмыстарын жасап жатыр. Ауыл халқының 5 жылдан бергі жыр болған бұл мәселесі биыл да шешілмейтінге ұқсайды. Себебі жауаптылар жыл аяқталып жоспардың бәрі жабылғанын айтады. Алпамыс Батыр көшесі жалпы ұзындығы 1700 метрді құрайды бұл көшенің. Енді биылғы жылы біз 85 көшеге жуық көше жасадық, аудан бойынша 55 шақырым көше жасадық. Бұл көшені жалпы келесі жылы орташа жөндеу жұмыстарына жоспарға қосып, бүгінгі күнде жобалық сметалық құжаттарын дайындап отырмыз. Келесі жылға планға қосамыз деген жоспарымыз бар. Өркениеттен жұрдаймыз деген ауыл халқының қазіргі көрінісі. Мына ми батпақ болған жолмен жедел жәрдем, өрт сөндіру қызметі көліктерінің кіруі тіпті қиын. Ал жарықты әрбір тұрғын қалтасынан қаржы шығарып, мынандай бағаналардан жалғап алған, қауіпсіздік туралы ойлап жатқан ешкім жоқ. Кешкі уақытта мүлдем балаларымыз жаңағы қараңғы бұрынғы заманда өмір сүріп жатқан секілді болып тұрмыз. Балаларымыз теледидар көруден қалды. Кешке қарта кір жуа алмаймыз. Газ қосқан күннің өзінде жаңағы электр арқылы қосылады. Жаңағы бүткіл жағынан бізде отопление жағынан, жылу жағынан, су жағынан бәрі мәселеміз жаңағы светке кеп тіреліп тұр. Ал жергілікті билік жарыққа акционерлік қоғам жауапты екенін айтып отыр. Десе де биыл жыл соңына дейін әкімдік өз меншігіне өткізіп, мәселені бір жақты етуге сендірді. Осыны алдын алу мақсатында қазіргі айтып отырмын ғой жаңа Шерне Кернеу жауапкершіліктеулі серіктестігі оның өзінің лицензиясы бар. Компания келіп, толығымен электр жарығын толығымен өздері ауыстырып, столбыларын қояды. Бейсенбі күні нақты столбыларын орнату жаңағы техника келген жағдайда линиясын тарту жұмыстары жүргізіледі. Қарашаның базынасына айналған жол мен суға қаражат алдағы жылы ғана қарастырылмақ. Жергілікті тұрғындар әкімдік өкілдерінің бұл жолда күтіңдер деген жауабын алып қайтты. Алдағы жылдың сәуір айында тас жол төсеу басталады дегенде естіген жұрт биыл жолға ақшаны қалтамыздан шығармайтын болдық деп тарқасты. Ұлағат Арғын, Әлшер Ерғалиұлы, Алматы телеарнасы.